Қайырлы кеш, құрметті көрермен, біз бүгін әлеуметтік әріптестік қатынастардың тиімділігін арттыру бағытында әңгіме өрбітеміз. Осы орайда арнайы шақырған меймандарымыз бар, ендеше олармен таныстырайын. Батыс Қазақстан облысы кәсіподақтар орталығы аумақтық кәсіподақтар бірлестігінің төрайымы Есекенова Айгүл Оразқызы. Батыс Қазақстан облыстық білім және ғылым саласы қызметкерлері кәсіподағының заңгері Құрманғазиева Гүлжанат Есетқызы. Қош келдіңіздер. Баршаға түсінікті болсын. Алдымен әлеуметтік әріптестік дегенде ол қандай деңгейлерге бөлінеді? Осыдан бастасақ. Енді өздеріңізге мәлім, кәсіподақтар федерация бұл қоғамдық ұйым. Ол басқа жаңағы ұйымдармен, мемлекеттік органдармен, жұмыс берушілермен қандай қарым-қатынасты қай жүйемен қалыптастырады? Сондай сұрақ туындайтын болар. Әрине. Көрермендерде соған енді бүгін ашық жауап беруге біз дайынбыз. Бірінші енді ол деген жаңа республикалық деңгейде болады. Республика деңгейінде республикалық шақты комиссия жұмыстанады. Оған да үкімет жаңағы басшысының орынбасары оған жетекшілік жасайды. Содан соң бұның бір ерекшелігі бар. Естеріңізде болса, біздің Қазақстан республикасында үш үлкен жаңағы кәсіподақ ұйымдары бар. Бірінші, бүгін мына біз өкіліміз бұл Қазақстан Республикасы Федерациясы, кәсіподақтар федерациясы. Екіншісі бұл Аманат, үшіншісі Еңбек конфедерациясының өкілдері. Сол үш бірлестікте, сол үш шақты республикалық деңгейінде комиссия құрады. Бұл не дейді? Бұл жаңа барлық кәсіподақ мүшелері біздің республикалық деңгейінде соның өкілдері ол комиссиясында бар. Екінші ол салалық. Ол салалық, ол министрлікпен сол салада жаңағы жетекшілік ететін кәсіподақтар. Бүгін жаңағы неге алсақ, мына білім министрлігімен жаңа білім жөніндегі кәсіподақтар. Үшінші бұл облыстық деңгейінде облыстық үш шақты комиссиясы. Үш шақты комиссияға бұларда кәсіподақтар өкілдері, жаңа мемлекеттік орган, сосын жұмыс беретін адамдардың өкілдері, басшылары қатынасады. Сол осы үш күш өздері үш шақты комиссияға жаңа әлеуметтік әріптестіктің қарым-қатынастарын жүйесін қалыптастырады. Енді облыс деңгейіне келсек, біздің осы 2021 жылы төрт осы отырыс өтті. Әрбір сұрақтар жаңа бұл отырыста қарастырылады. Бірінші ол еңбек жаңағы жалақы жаңағы төлемей жағдайында қарастырылады. Басқа әлеуметтік төлемдер жөнінде қауіпсіздік еңбек жаңағы мына ұжымдық шарттардың жаңағы болғаны. Қазіргі жағдайда бір ерекше бір не бар, ұжымдық еңбек шарттарын электронды форматқа өткізу. Сондай сұрақтарды осы төрт жаңағы мәжілісте қаралып, үш шақтан бір шешімге келеді. Енді шешімге келгесін, ол жаңағы бәрі үш шақта оны орындау керек. Енді әлеуметтік әріптестік ол тек қана бір жақтан шықпайды. Ол мына үлкен басқа елдердегі жаңа ұйымдардың конвенцияларына біздің жаңа немен жаңа сәйкестіріледі. Екіншіден бұл жаңа алған мына меморандумдар, келісімдер міндетті түрде мониторинг жүргізіледі, сосын орындалуын қадағалайды. Содан соң әрбір саланың арасында өзінің меморандумдары, тағы басқалар бар. Енді жаңа мысал ретінде айтып кетсем, біздің мына жаңа аумақтық территориалдық жаңа бірлестік жөнінде айтсақ, бізде жаңа мына үлкен меморандум еңбек инспекциясымен бар, мына еңбек қауіпсіздігі жөнінде. Екіншіде біздің жаңа ең үлкен кен орны жаңа Қарашығанақпен жаңа меморандумымыз бар. Ол айта кетейін, айттым да, ол біздің Қазақстан Республикасында ең бірінші сондай меморандум болды. Ол жаңа үлкен осындай жаңа кен орнымен мына біздің федерация, кәсіподақ федерациясы жасады. Ол біздің облысқа үлкен жетістік деп санауға болады. Үшінші, мына медицина саласындағы жаңағы сенім деген кәсіподақ, олардың мына
орташа медицина, медицинская сестра дейміз ғой, солардың парыз деген ұйыммен өздерінің келісімдері бар. Осындай меморандумдар көп. Тағы да біз білесіндер, кәсіподақтар федерациясы медиациямен айналысамыз. Бітімгерлікпен. Сол жаңа біздің облыстық сотпен де меморандумымыз бар. Осы әлеуметтік әріптестердің форматтары осы біздің облыста, осы меморандумдарының арқасында осылай жұмыста енеді. Енді қазір бүкіл әлемді жайлаған пандемияға байланысты, біраз саланың қызметі де бейімделді. Соған қатысты бірқатар мәселелерді туындады. Осы орайда жұмыстарыңызға қандай бір әсерін тигізді ме? Арнайы жаңағы үш жақты отырыстар барысында. Ең басты міндет еңбеккерлердің құқығын қорғау ғой бұл жерде мәселе. Осы туралы не айтар едіңіз заңгер ретінде? Мен де білім саласынан кішкене әлеуметтік әріптестік жөнінде толықтырып жіберейін. Енді Батыс Қазақстан облыстық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподақ ұйымы білім беру мекемелерінің мүшелік ұйымдарымен әлеуметтік әріптестікті дамыту және әлеуметтік еңбек қатынастарын реттеуді Қазақстанда орталық комитеттің Қазақстанда салалық білім және ғылым қызметкерлері кәсіптік одағының 2019-2024 жылдарға арналған қызметінің бағдарламасы стратегиялық құжатын негізінде жүзеге асырып отыр. Жалпы облыстық кәсіподақ өз қызметінде өзге де нормативті құжаттармен бірге кәсіподақтар федерациясының бас келісімін орталық комитеттің жаңағы 2021-2020 үшінші жылдарға арналған үш жақты әлеуметтік әріптестік туралы келісімін және өңірлік екі жақты жасақталған келісімдерді басшылық қаламыз. Ағымдағы жылы маусым айында Батыс Қазақстан облыстық білім және ғылым қызметкерлері кәсіптік одағы 2021-2023 жылдарға арналған әлеуметтік әріптестік туралы облыстық білім басқармасымен және кәсіподақ арасындағы екі жақты өңірлік келісімді Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінде тіркеуден өткізді. Енді екі жақты тараптармен келісілген осы өңірлік келісімде еңбек заңнамасы негізінде педагогтардың, ғылыми педагогикалық кадрлардың, сондай-ақ білім беру мекемелеріндегі өзге де қызметкерлердің жаңағы көптеген өмірлік маңызды мәселелері шешіліп, лауазымдық айлықақыларға қосымша ақыларды және үстеме ақыларды мөлшері жұмыс уақытының ұзақтығы реттелуі жөнінде және кепілдіктермен еңбек жағдайына байланысты берілетін өтемақылардың мөлшері анықталды. Сонымен қатар әлеуметтік әріптестікті дамыту және еңбек қатынастары жағдайын жүйелі түрде облыстық кәсіподақ ұйымында құрылған әлеуметтік әріптестік туралы комиссиясының салалық кеңесі жұмыс жасайды және осы атқару комитетінің мәжілістерінде де осы еңбек қатынасына байланысты туындаған мәселелерді осы әлеуметтік әріптестік негізінде бірлесіп осы комиссия отырыстарында шешіп отырмыз. Енді жаңа сіздің сөзіңізге сұрағыңызға оралайық төтенше жағдай кезінде. Осы төтенше жағдай кезінде біздің орталық комитеттің білім және ғылым қызметкерлері кәсіподағының салалық кәсіподағының төтенше жағдай енгізу кезінде қызметкерлердің еңбек құқықтарын қорғау жөніндегі жұмыс жағдайлары туралы атқару комитетінің 2020 жылдың 15 сәуір айында қаулысына сәйкес қоғамдық бақылау әлеуметтік әріптестік нысандарын қолдана отырып кәсіподақ мүшелерінің құқықтары мен заңды мүдделері қорғалды. Олардың бұзылған құқықтары қалпына келтіріліп, туралы нақты шаралар алынып, осы қазақстандық салалық білім және ғылым қызметкерлері кәсіптік одағының Батыс Қазақстан облыстық ұйымымен осы төтенше жағдай және карантиндік шектеу кезінде әлеуметтік әріптестерлермен бірігіп, еңбек заңнамасы мен ұжымдық шарттардың сақталуына бақылау күшейтілді. Себебі бұл кезде көптеген еңбек қатынасына байланысты мәселелер туындады. Жаңағы енді осы үйден қашықтан жұмыс жасау осы кезде бірінші рет қолға алынды ғой. Соған байланысты жаңағы еңбек ақыларды қалай төлейміз деген көптеген мәселелер туындады. Сол кезде біздер осы әлеуметтік әріптестік негізіндегі үш жақты келісімдердің жаңағы тараптардың келісімі негізінде үстеме қосымша ақысыз негізгі еңбек ақыларын сақтап қалдық. Сол бір үлкен
осы әлеуметтік әртестіктің бір тиімділігі сол кезде көрінді. Енді сөз барысында айтып отырсыздар, жасалып жұмыс атырған жұмыстар жетерлік екен. Осы салада қандай мәуір мәселелер бар ма? Әлде де шешімін күткен? Арнай бағдарламалар жасалуда екен. Әлеуметтік жаңағы әріптестіктің жаңа шақты комиссияда қаралатын сұрақтар әрбір комиссияда қаралатын бұл жаңа әлеуметтік жаңағы төлемдер көбі төленбейтін жалақы қарызы содан соң жаңа әлеуметтік шиеленісті болдырмау мақсатындағы сұрақтар әрине сол бәрін үнемі солар сұрақтар қаралып тұрады. Ол деген жаңа ауысып тұратын зат, да? Ол енді мына экономикалық жаңа ковидта жаңағы экономикалық жағдайды да күрделендіру ғой. Күрделенді. Содан соң сондай сұрақтар туындайды. Ол сұрақтар үшін арнайы мониторингтік топ бар. Жаңағы құрылған мемлекеттік органдардың біздің кәсіподақтың өкілдері кіреді. Жаңағы басқа жаңағы мемлекеттік органдардың өкілдері солар жаңағы арнайы мониторинг жүргізіп, шиеленіс болады деген мекемелерді сол алдын ала осы шақты комиссияда жаңағы қарап тұрады. Енді мына жаңағы Жанат Есетқызының несіне мен жаңағы тағы да мәлімет берейін. Осы жаңағы бәрі жұмыс онлайн форматқа ауысқасын. Қазақстан Республикасы Федерация қалың онлайн форматта қалың қалай бастауыш деген акциясын бастап. Ол үлкен акция бүкіл жаңағы Қазақстан Республикасында болды. Осы біздің елден де екі үлкен жаңағы мекеме, біреуі жаңағы жауапкерлігі шектеулі серіктестік батыс арнасы, екіншісі облыстық мұражай. Солар жаңағы біздің федерациясының басшыларымен кездесіп, өздерінің ортасына проблемаларын салды. Енді ол республикалық болған деңгейде, жаңағы бізде облыстық деңгейінде 10 мекемемен осылай онлайн форматта жаңағы кездесуге жаңағы шығып, жағдайын біліп, қандай проблемалар бар, оның шешетін жаңа жағдайлары қалай, соның бәрін жаңа мониторинг деп бақылауда қазірде ұстап отырмыз. Негізгі мәселелер қандай екен осы тұста енді тілге тиек етейік? Жаңа енді бәріміз Орал қаласының тұрғынымыз, батыс орнасында білесіздер, жағдай жаңа күрделі, да, экономикалық жағдай күрделі. Сол үшін жаңа олар жаңа өте қиын жағдайда істейді. Батыс арнасының жаңа кәсіподақ мүшелері жалақысы төмен. Ол жалақысын көтеру үшін тариф көтерілу керек. Экономикалық жағдайда тариф көтерілді, ну, жаңа бәрі проблемаларды шешетін тариф емес. Бір-бірімен тығыз байланысты. Иә, бір-бірімен тығыз байланысты. Сол үшін сол проблемалар жаңағы қойылды. Қалай жалақы, ол мекемеде инвестиционный бағдарлама бар, тағы да бәрі бір-бірімен шиеленісіп тұрады. Сол үшін сол проблема қойылды. Ол жаңа облыстың басшылығының алдында, қала басшылығының алдында, Қазақстан Республикасы Федерациясында жаңа шығарылған сұрақтар. Екінші сұрақ батыс орнасында бұл қауіпсіз, еңбектің қауіпсіздігі. Бәрімізге мәлім, бірнеше бір жылда бір жерде ол жаңа оқиғалар болып тұрады, адамның шетінеуімен де болады да солай. Сол үшін жаңағы қоғамдық негіздегі инспекторлар жұмысты қадағалайды. Қалай болу үшін. Олардың енді жұмысын жаңа көріп, олар енді қоғам негізінде, оларды жаңа жұмысын негізге қою. Тағы басқалар сұрақтар қойылды. Енді облыстық мұражайға келсек, ол енді бюджеттік мекеме, олардың енді жалақы жөнінде бәрі екен. Ол да жаңа онда тек қана жаңағы музейде істейтін жаңа қызметкерлерінің не сұрақтары қойылған. Бүкіл мәдениет саласының сұрақтары қойылды. Өзіңізге мәлім, библиотекарь, басқаларының адам мұғалімдерге тағы басқалар көтерілсе де, оларға көтере алмай қалды. Еңбекақыға мәселе ғой. Да, еңбекақы. Тағы да олардың жаңа мынандай сұрақ. Бізде Қазақстан Республикасында музей жөніндегі заң жоқ екен, реттейтін. Сондай жаңағы заңның қабылдауын негіздерін шығарды. Сондай сұрақтар ол жаңағы біздің деңгейде шешілмейтін сұрақтар ғой. Сол үшін жаңағы осы көтерді. Тағы да өздеріңізге мәлім, бізде археология және тарих жөнінде орталық болды ғой.
ол қазір қаз музейге көзделді. Соның бұрынғы қызметкерлері осы орталықты қайта қырылса деген ұсыныс болды. Бәрі осы сұрақтар жаңа қазір біз алып шешуге жергілікті билікке басқа жерге осы сұрақтармен сөйлесіп жатырмын. Енді үшінші бір ерекшелігі мына қалың қалай бастауыш дегенде бұл кездесулерде Қазақстан Республикасының мәжіліс депутаттары қатынасады. Бірінші батыс орнасымен жаңа кездесуіне Малика Манқұлы Құлшар қатынасты. Екінші мына облыстық мұражайымен Мейрамбек Төлепберген деген біз, менің әріптесім, бұрынғы Жамбыл облысының кәсіподақтарының төрағасы, қазір мәжілістің депутаты, сол кісінің алдына осы сұрақтар заң түрінде шешілетін зат қой, соны алдында бетпе-бет қойылды. Мен ойлаймын, бұл енді біреулері биыл шешілетін, биыл болашақта шешілетін сұрақтар, бұл сұрақтар өзін шешімін табады, ал шешімін табылмаса сұрақтарына нақты жауаптар беріледі деп сенемін. Қазіргі таңда енді барша өңірлердегі секілді біздің облысымызда да ұжымдық шарт жасауға көп көңіл бөлініп жатыр. Осы орайда көрсеткіштеріміз қалай, көңіл көншіте ме? Енді айтуым керек, үлкен орта мекемелерде ұжымдық шарттар 90%-тен 100%-ге дейін қамтиды. Енді ұжымдықтар шартты мына кіші бизнесте жоқ. Сол сұрақтарда мына жұмыскерлердің құқығы бұзылуы осылардан шығады бәрі де. Енді біреулері керек деп санамайды, біреулері айту керек жалақыны әлі басқа тек қолма-қол береді да, әлеуметтік төлемдері төленбейді да, сондай сұрақтар бар. Бұны мен тек қана біз емес, бұны бірінші де мемлекеттік органдарын айналысады, басқа прокуратура, басқа сонымен бізде ақпараттық жұмыс жүргіземіз бұның керектігі. Енді ұжымдық шарттың жақсы қойылған нәтижесі мына білім және ғылым саласында Гүлжанат есетіңіз. Алып қосарыңыз болса осыған қатысты. Жақсы, білім бас Қазақстан облыстық білім және ғылым қызметкерлері кәсіптік одағында бүгінгі таңда барлығы 527 бастауыш кәсіподақ ұйымы бар. Бұның мүшелік саны 37320. Енді алдымыздағы осы ағымдағы жылдың 1 қаңтардағы есепті мерзім ішіндегі 520 ұжымдық шартқа келетін болсақ, соның ішінде 144-ті жаңадан жасақталды, ал 376-ға жуығы әрекет ету мерзімі ұзартылды. Ал соңынан қазіргі 7 бастауыш кәсіподақ ұйымы құрылды, ол жаңағы мектепке дейінгі білім беру орындары, балабақшалар. Олардың бәріне де ұжымдық шарттары толық жасалды. Жалпы алғанда білім саласында ұжымдық шартпен қамтылуы 100% орындалып отыр. Енді соның ішіндегі ең жаңағы Айгүл орасын айтып кеткен еліміздегі жаңағы төтенше жағдайға қайтып оралғым келіп отыр. Сол кезде жаңағы осы атқару комитетінің қаулысы негізінде өзіміздің кейбір білім беру мекемелерінің ұжымдық шарттарымен жаңағы еңбеккерлердің еңбек шарттарына өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Бұл жаңағы қолданыстағы еңбек кодексінің 138-ші бабына сәйкес жаңағы қашықтан жұмыс істейтін жұмыскерлерге коммуникация құралдарын пайдаланған жағдайда тараптардың келісімімен келісілген мөлшерде энергия шығындары және тағы басқаларды өтеу үшін бір немесе екі айлық есептік көрсеткіште өтемақылар төленді. Бұны жаңағы ұжымдық шарттарға толықтыруларына өзгерістер енгізіп, жаңағы Батыс Қазақстан облыстық еңбек инспекциясында мониторингтан өткізіп, сол негізінде жаңағы өтемақылар мұғалімдерге төленді. Бұл кәсіподақтар ұйымының жасап жатырған жарқын жұмыстарының бірі ғой енді. Осындай мәселелер шешімін тапса, еңбеккерлердің де осындай ұйымдарға деген сенімі де арта түсері анық. Келіп түскен бір хабарламаны оқи кетейін. Сергесінді көрерменіміз мынандай сауал жолдапты. Жұмыс берушімен арада дау туындады. Осы мәселен шешу үшін заңгерлік көмек қажет. Оны қай жерден тегін ала аламын? Арнайы байланыс құралдары, байланыс нөмірлері бар ма? Айтып кетейін, осы біздің Қазақстан Республика Федерациясында, біздің Батыс Қазақстан кәсіподақ орталығында заң клиникасы ашылды. Бұл мекенжайы, телефон нөмірлері болса. Біздің дом союзы 51-03-11. Соған қабырласып, 9-дан 6-ға әрбір күні келуге болады, тегін заңгерлік көмек көрсетіледі.
елу бір ноль үш он бір. Жақсы. Сала мамандарының біліктілігін арттыру бағытында да біраз жұмыстар жасалып жатыр екен. Әңгіме оған осыған қарай болса. Енді жылдың басынан 700-ден астам 800-дей арыз шағым түсті. Аз емес қой. Әрине. Жаңа сол үшін біреулері құқықтары бұзылды, біреулері өздерінің құқықтарын білесі келеді, тағы басқа. Мына ковидте көп сұрақтарды жаңағы біздің алдымызға жаңа келіп отыр ғой. Тек қана бүгін оқыдым, біздің Қазақстан Республика президенті Тоқаев бүгін қашықтық жұмыс жөнінде заңға қол қойыпты бүгін. Сол ол да болған жоқ қой, білесіңдер да. Ұжымдық шартпен басқамен тағы бірдеңемен реттедік. Сол жаңа сол үшін Қазақстан Республикасы Федерация тағы да біздер оқыту өткіздік. Бұл жаңағы алтын еңбек деген программамен өттір, қазір өткізіп жатыр. Енді тағы бір біздің бір облыста ерекшелігі осы әлемде мына қоғамдық жаңағы қор бар. Фонд имени Фридриха Эберта деген, ол Германияның фонды. Сол бойынша біздер жаңағы жұмыс берушіні соттарды кәсіподақ жаңағы орталықтардың басшыларын оқыттық. Бұл неге? Мына әлеуметтік шиеленіс болғанда мына сұрақтар бір жерден шығу үшін. Тағы білесіңдер ғой, біреулер соттарға шағымданғанда жаңағы шешіміне жаңағы риза болмайды. Екінші жағынан жұмыс берушінің жаңағы келісім жаңағы комиссиясында тағы сұрақтар болады. Сол үшін мына бірінші біздер енді мына кәсіподақ ұйымдарының басшыларын оқытып жатырмыз. Олардың енді жұмысы ғой, жаңа үйрету үшін, оларды айту үшін, қорғау үшін. Екіншіден енді әрбір жұмысшыға жаңа өзінің құқықтарын білу артық емес. Әрине. Артық емес. Соны жаңа қоғамдық түрде біз оқытып жатырмыз. Біздер қазір енді онлайн форматтың шектеуі бар. Қосамыз, оқу басталды, жүрет ары қарай нетет. Ал осы оқуға белсенді жаңа кәсіподақ белсенділері де қатысады. Жаңа сондай жаңа өтініш болса, жаңа ұйым болса да, жаңа жеке адам болса да бізге қатынасуға болады. Біздер жаңа онлайн түрінде қазір қиын емес, қосуға мүмкіншілік бар. Осыған қатысты айтарыңыз бар ма? Алдыңғы сұраққа болады ма екен? Әрине. Жаңағы сұрақ қойған азаматқа қосымша жауап бергім келіп отыр. Себебі жаңағы сұрақ туындағанда деп отыр ғой, еңбек қатынасына байланысты сұрақтар туындаған жағдайда біздер мысалы барлық кәсіподақ ұйымдарында келісім комиссиясы жұмыс жасайды. Бұл жаңағы қолданыстағы еңбек кодексінің 159-ші бабына сәйкес тараптармен тең негізде еңбек қатынасына байланысты мәселелер туындаған жағдайда ең бірінші алдымен сотқа жеткізбей ұжымда қараймыз. Бұл мәселені мысалы біздің білім саласында барлық жаңа білім беру ұйымдарында осы келісім комиссиясы жұмыс жасайды. Егер жаңағы сұрақтар туындағанда мекеме басшысына осы келісім комиссиясына өтінішін беріп сол мәселені сол өз ұжымында келісім комиссиясымен қарауға болады. Бұл енді тең негізде жұмыскерлермен жаңағы әкімшілік тарапынан құрылған комиссия шешімін шығарып береді. Содан кейін ғана барып егер ол келісім комиссиясының шешімі орындалмаған жағдайда болмаса, қанағаттанбаған жағдайда сотқа жүгіне алады. Шама келсе мәселені ұшықтырмай, ұжымда шешуге. Шешілген дұрыс қой енді. Енді қауіпсіз еңбек бағдарламасы облыстық еңбек инспекциясымен бірлескен жарқын жобалардың бірі екен, дайындалуда дейді. Осы туралы. Осы жаңа бұрынғы жаңа жоба мына 20-шы жылы өзі жаңа жабылды. Енді қазір дайындалып жатыр. Бұл енді үлкен жоба. Бәрі саланы қамтиды. Жаңа бюджеттік сала бар, жаңа негізгі тұстарын осы. Жаңа бірінші жаңа мына оқиғаларды болдырмау. Қоғамды техникалық инспектор қоғамдық негізінде істеп жатқан техникалық инспекторлардың жұмысын жетілдіру. Жаңа оларға материальный бір не керек. Соны бәрін жаңа жұмыс шарт ретінде ме жұмыс берушімен шешу керек. Енді профсоюз оны оқталады, тағы басқа оған жалақы бере алмайды. Соны сондай сұрақтар шешу керек. Екіншіден оларды үйрету керек. Да? Олар үйрету үшін оларды оқудан өткізу керек, сертификат алдыру керек. Ол бәрі кәсіподақтың жұмысы. Ол үнемі жұмыс істеп келе жатқан, жасалып келе жатқан жұмыс. Енді мына бағдарлама алсақ, қалай оқытсақ та мынандай оқиғалар болып тұрады. Айтамыз ғой, таңертең жұмысқа кеткен адам кешке үйіне келмеуі мүмкін.
артында оның отбасы тұр, балдар қалады. Оның жаңа, сосын оның жаңа несін қарайды, ол қай жағынан болды ол оқиғада, жұмыс беруші жағынан ба, өзінің қауіпсіздік нелерін білмей жаңа жасағанын ба, оны пенсияға әрекет етеді, жаңа әсер етеді. Ол үлкен тұрған жұмыс, соны ол болып тұр, ол саны азаймай тұр қазір Батыс Қазақстан облысында. Мемлекеттік органдарды біздің тарапымыздан да, жұмыс берушілер тарапында бұл жұмыс үнемі бақылауда. Сонда да бұндай оқиғалар болып тұрады. Мына құрылыс жағында да тағы басқа аутстаффинг алып атқан нелерде. Бұл енді тек қана мына оқыту емес, бұл экономикалық жағдаймен жаңа сәйкестіріледі. Бұл күрделі шаруа, оны жаңа тек бағдарламамен шешуге мүмкіншілік жоқ. Оны жаңа жабылып істемесе, сол үшін қазір жаңа қауіпсіздік еңбек жобасын аламыз, оны біріншіден талқылаймыз. Ол жаңағы ол мемлекеттік орган бір жағынан, кәсіподақ орталығы екінші жағынан, жұмыс беруші де оның да нелері бар, мүддесі бар. Сол талқыланып, сосын алынғасын, сосын ол жаңа не деді. Біздікі жаңа осындай оқиғаларды болдырмау. Жаңа таңертең кеткен жұмысқа адам үйге кешке солай оралу керек, отбасы тыныш болу керек, жалақысын уақытында алып тұру керек, әлеуметтік жаңа төлемдері барып тұру керек. Адам поликлиникаға барғанда ол жаңа несін көмегін алатын болып, жаңағы пенсионный фондқа оның төлемі түсіп тұру керек, да? Сонда ол адам жаңа дамиды, балдарын ойлайды, елді ойлайды, тағы басқан ойлайды, солай жаңа жалғасып беру кете береді. Жаңа осыған келіп түскен тағы бір сұрақ бар екен. Зейнетақы қорына дұрыс ақша түспеген, оны тексерту үлкен мәселе екен. Осы орайда заңгерден көмек сұраймын дейді. Жаңа тап осыған келіп тұр екен. Жаңағы енді қазір енді ол мекемені білу керек, қай жаңа форматтағы мекеме несінде. Оны да біздің жаңа заң клиникасына 51-03-11-ге хабарласу керек. Сол уақытта анықтап жаңа құзыретті органдармен хабарласып, жұмыс берушімен хабарласып. Мен жаңа айттым, ұшақты комиссияда үнемі ол сұрақтар жаңа қаралады. Ондай проблема бар, ол проблема тек бізде емес, бүкіл елде. Бұл жаңағы нелері көп себептері. Ол экономикалық жағдай, мекеменің экономикалық жағдайы. Жекеменшік болса, мекемені анықтау керек дейсіз. Да, мекемені анықтау, қай форматта, собственность қай. Жақсы. Сала қызметкерлерін тегін міндетті дәрігерлік тексеруден өткізу мәселесі біздің облыста қай аудандарда толықтай жақсы шешілген? Дәрігерлік тексеруден өткізу мәселесі жалпы алғанда барлық біздің мүшелік ұйымдағы 12 ауданның барлығында да жаппай шешіліп отыр. Бұған дейін бұрында мәселе болып алдымызда күн тәртібіне қойылып, пленумда, атқару комитетінің отырыстарында жиі қарап, нәтижесінде бүгінгі таңда барлық аудандарда мұғалімдер тегін медициналық тексеруден өтіп отыр. Бұл сұрақты бірнеше рет үш жақты комиссияға бұл отырғыздық, шығардық, үш аудан болды. Соның қазір бір ауданда шешім табылады деп отырмыз біз 42-те, басқа аудандарда бәрі бұл сұрақ шешілді. Мұғалімдер, тағы сол білім саласындағы істейтін нелер тегін медициналық тексерістен оқу жылына өткізіледі. Бағдарламаның аяқталуына 2-ақ минут уақыт қалған екен. Алып қосарларыңыз болса, алға қойған жоспарларыңыз болса, мархабат. Енді осы площадқа ел алдына шыққанда біздер бастаған әңгімем кәсіподақтар федерациясы қоғамдық негізінде құрылған ұйым болса да, әрбір жұмысшының кәсіподақта болса да болмаса да әлеуметтік экономикалық құқықтарын қорғауға дайын. Ол үшін әрине кәсіподақ мүшесі болса ол жеңіл. Енді кәсіподақ мүшесі болмаса, ол кісі жүгіну керек. Осындай менің құқымды ұжымдық шарт ретінде тағы басқа қорғалуға деп өтінішімен жүгіну керек. Біз әрбір уақытта осындай көмек көрсетуге дайынбыз. Бұл тек айту керек, зан шеңберінде шешілетін зат, ұжымдық шарт ретінде шешілетін зат.
ал жаңа біздің көмекке шағымданбасаңыз, жаңа тағы басқа, енді басқа жаңа бітімгерлік бар дейсіз сізді. Екіншіден, енді ең үлкені ол сот. Сотта енді әділ шешім алуға жаңа әрбір адамның, әрбір жұмысының құқығы бар. Шақыртуымызды қабыл алып, арнайы келгендеріңіз үшін алғыс айтамын. Алда да жұмыстарыңызға тек қана жеміс тілеймін. Құрметті көрермен, біздің хабарымызға бөлінген эфир уақыты осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық.